балалар, не істеп атсыңдар? Сурет салып атырмыз. Ненің суретін салып атсыңдар? Қолдарын салып атсыңдар ма? Әрбір баланың алақаны қайталанбас бір ерекше туынды. Алақанына қарап, баланың мінез құлқын, өнердің қай түріне бейім екенін тіпті болашақта қандай мамандық иесі болатынын анықтауға болады екен. Сондықтан мамандар балалардың ұсақ қол моторикасын үнемі дамытуға кеңес береді. Бұл баланың қабілетін арттырады. Армысыз ардақты көрермен, эфирде ана мен бала және оның жүргізушісі мен Қарақат. Жаңа туған балалардың сарғаюы дегеніміз не? Бұл бала өміріне қауіпті ме? Балалар дәрігері Мөлдір Әбенова түсіндіреді. 100 елдің туын және астанасын жатқайтатын 4 жасар бала бізде қонақта болады. Шет елде білім алғыңыз келеме? Ендеше халықаралық бағдарламалар орталығының маманы Жаннетта Әбділдинаның сұхбатын көріңіз. Дүниеге келген баланың 70% сарғайып туылады. Жаңа туған нәрестенің сарғаюы ғаламдық мәселе дейді дәрігерлер. Себебі қазір мүгедек болып туылып жатқан балалардың көбі осы сарғаю салдарынан дейді. Сарғаю синдромы жайлы толық мәліметті балалар дәрігері Мөлдір Әбенірден білетін боламыз. Мөлдір ханым, студияға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Баланың кішкентай нәрестенің сарғаюы, сондай-ақ қандағы билирубиннің аздығы деп те жатады. Жалпы бұл қандай диагноз? Балалардың сарғаюы негізінде неонатальды периодта өзі болады. Патологиялық сарғаю және физиологиялық сарғаю деп екіге бөлінеді. Сарғаю деп отқанымыз ол балаларда организміндегі билирубиннің жоғарылауы себебінен балада сарғыштық түс пайда болады. Ол не себептен жоғарылайды? Ол балаларда туылған кезде баланың организмінде фетальды гемоглобин деген болады, ол яғни құрсақтық гемоглобин деген. Сол гемоглобиннің құлдырауы кезінде билирубин бізде баланың жаңағыдай бауырында және де көк бауырында билирубин деген не пайда болады. Яғни бала құрсақта жатқан кезде анасының денсаулығындағы ақау балаға әсер етіп тұр деп қараймыз ба? Оған көптеген факторлар әсер етуі мүмкін. Мысалға физиологиялық сарғаю баланың туылған кезде 3-ші күнде және 7-ші күнде пайда болуы мүмкін. Ол ешқандай патологиялық жағдай емес, ол баланың адаптация бейімделу кезеңінде болатын жағдай. Барлық балаларда бола ма? Барлық балаларда жасы толып туылған, жетіліп туылған балаларда және де жетіліп туылмаған балаларда кездесуі мүмкін. Бірақ бұл қауіпті емес қой? Ол қауіпті емес. Егер де біз педиатрлар бала роддомына шыққан кейін біз үйіне патронаж дейміз қой. Патронажға барамыз. Баланы 1-ші күні және 14-ші күні педиатрлар барып қарайды. 1-ші күні барып қарайын кезде, егер олар 3-ші күні немесе 2-ші күні шығады больницадан, шыққаннан кейін баланы қарайын кезде бізде Крамер деген автор бар, Крамер бойынша бүкіл зоналарын қарап шығамыз. Яғни баланың басында сарғыштық болатын болса, және көз алмасында болатын болса, онда билирубин мысалға 100 микромоль на литр болу мүмкін. Екінші несі, зонасы ол жоғарғы кеуде аймағы, үшінші бел аймағы, іші аймағы, төртінші уже қолдары, алақаны және де табаны болу мүмкін. Егер де біз қараған кезде балаларды, егер бүкіл зоналарында сарғыштық болатын болатса, қолында, алақанында, табанында, онда біз уже балаға биохимиялық анализді тапсырғыздырып, билирубин анықтап, уже егер де 200-ден жоғары болатын болса, ол баланы біз стационарға жібереміз. Яғни оның емі бар ғой нақты, иә? Емі бар, иә. Қалай емі? Егер де оны ата-ана өзі, дәрігердің кеңесін сіз өзі байқауы мүмкін бе? Бірінші барған кезде біз анасымен сұхбаттасамыз, барлық нәрселерді айтып береміз, түсіндіріп береміз. Аналардың ең маңыздысы бұл жерде
ана сүтімен еміздіру болып табылады. Не ғырлам, ана сүтімен... Бірден бір емі, е? Бірден бір емі, ол ана сүті. Егер де ана өзінің баласын ана сүтімен еміздіретін болатса, онда... Көптеген ауылдың алдын алады, алады деген сөз, е. Екінші патронажда 14 күндігінде барған кезде қараймыз, баланың сарғыштыға кетті ма? Егер де сарғыштыға ары-қара кетпесе, сол қалпында тұратын болатса, онда уже тағы да басқа да анализдерге жібереміз. Асқынған жағдайда қандай қалыпты ауруға апаруы мүмкін? Ол баланы жаңа емізбей, немесе фототерапия жүргізбесе, онда балада жаңағыдай нервтік жүйке жүйесінің зақымдалуы мүмкін, және де ішкі органдарының зақымдалуы мүмкін, бауырдың, көк бауырдың. Бірден бір ем оны омыраумен, яғни ана сүтімен емізу, екіншісі фототерапия. Фототерапия, ол емханаларда жүргізіледі. Емханаларда жүргізіледі. Ал енді ана сүтін ембеген балалардың жағдайы қалай болмақ? Ана сүтін ембеген жағдайда, онда далаға, серуендеуге алып шығуға болады баланы. Мысалға, күн сәулесі түседі ғой. Күн сәулесіне тікелей емес, күн сәулесінен дезе тоже. Күннің шуағына баланы ұстау, ол жақсы оң әсерін береді. Жақсы, енді біз шам көріп тұрмыз. Бұл менің түсінігімде кварц қой, е? Жоқ, бұл кварц емес. Не нәрсе екен бұл? Бұл арнайы сарғаюды алдын алу үшін, сарғаюды жою үшін фотолампа. А, жаңағы сіз айтқан фотолампа. Яғни бірден бір емі. Иә. Ол қалай сонда қосылады? Ол бөлмесіне қосылама? Баланың денесіне жақын қосылама? Қалай жасып жүреді ем? Береді. Бұны балаға, баланы комната бөлмеде баланың температура 24 градустан жоғары болмау керек, сквозняк болмау керек. Және де барлық денесіндегі киімдерін шешкіздіріп, тек қана көзіне очкиі болу керек, және де жыныс мүшесі жабық болу керек. Сөйтіп, бұл лампаны 30-50 сантиметр қашықтықта баланың жанына қоюға болады. Қанша уақытқа? Бір күнде, бір курста 30 минут, 1 сағат баланы лампанасына жатқызырылады. Ал тәулігіне 3 рет, 4 рет қолдануға болады. 3-4 рет қолдануға болады. Оң әсерін береді ғой. Өте жақсы. Бірден бір сарғаюдың емі осы, е? Ешқандай дәрі-дәрмекті бермейміз. Көптеген аналар өздері интернеттен оқып, дәрі-дәрмектер беріп жатады. Ол дұрыс емес, е? Ол дұрыс емес. Ешқашан да олай жасауға болмайды. Тек қана дәрігердің нұсқауы мен, дәрігердің айтқаны мен ғана сол нұсқауды ғана қабылдау болады. Жаңа бұл лампадың жанында баланың жыныс мүшесін көзін жауып қою керек деп айтсыз. Не үшін? Өткені ол көк түс береді ғой бұл. Иә. Бұл кері әсерін беру мүмкін. Өткені баланың жаңағыдай көз алмасындағы радужкасы дейді ғой. Иә. Ашқан кезде зиянды лучтарын беру мүмкін. Бұл сары ауру баланың бойында болғанда ол температура беріп, ыстығы көтеріліп, қандай да бір басқа белгілері бар ма? Сарғайғаннан басқа. Сарғайған балада температурасы ешқандай көтерілмейді, түспейді, тек қана балада ұйқышылдық, немесе мазасыздық болуы мүмкін, немесе ембеу мүмкін. Ең бірінші белгісі ол ұйқышылдық болып табылады балада. А, көп ұйқтаған... Көп ұйқтай береді балада. Одан да кішкене... Егер де көп ұйқтайтын болатса, баланы сарғыштығын көріп тұрса, анасы оны оятып, міндетті түрде емізе беру керек. Неғұрлым көп емізсе, ол нәжісі арқалы, ол сыртқа қарай... Иә, сұйықтықты көп ішкен сайын, нәжісі арқылы шығады дейсіз ғой. Сол сияқты, мынау сал ауруының бірден бір белең алуының себебі осы билирубиннің адам ағзасындағы артуы дейді. Қандай мөлшерден асқан жағдайда сал ауруына шалдықтырады? Сал ауруына... Енді бірден айтпаймын, ол сал ауруына шалдықтырады деп. Өткені көптеген факторлар әсер ету мүмкін. Тек қана билирубин емес, егер билирубин зақымдаса, ағзадағы әр өзгерістерден жаңағы зақымдалған органдарын әсерінен әкелу мүмкін. Біз айтып отырмыз ғой, билирубин жаңағы нерв жүйке жүйесінің зақымдалуына әкелу мүмкін. Яғни ол энцефалопатия, мидың зақымдалуы, егер ол балада ядерні жылтуха болатын болатса,
сондай болуы мүмкін. Егер де 200-300 болатын болса, біз стационарда емдейміз баланы, яғни фотолампаның астында емдеуге болады. Жақсы, ал ол ауруды болдырмау үшін алдын алу қандай жұмыстарын жүргізу керек? Бірінші кезекте ана өзінің жауапты болу керек, жоспарлы түрде болу керек, жаңағы жоспарлау керек жүктілікті. Құрсақ ішілік инфекцияларын алдын алу керек. Және де... Қалай алдын алады сонда? Сау анадан сау бала туылады дейді ғой. Сол үшін анасы... Өз денсаулығына бірінші мән? Бірінші мән беру керек. Бұл жұқпалы емес қой? Жоқ, жұқпалы емес. Мен айтып отырым ғой. Сарғаю ол физиологиялық болады, және патологиялық болады. Физиологиялық сарғаю ол барлық балада 60-70% балада кездесуі мүмкін. Сау балада да жаңа күн жетіліп, или күн жетпей болған балаларда болу мүмкін. Ол өзі уақытымен, ол бейімделу кезеңі, ол ана құрсақтың ішінде болды ғой бала. Барлық жаңағыдай оттегіні тек қана ананың жаңағыдай кіндігі арқылы алып отырды, кислородқа бай. Ол жаңағы билирубин, ол гемоглобинге дейді, ол фет гемоглобин деп айттым ғой. Фет гемоглобин ол оттегіге өте қаныққан түрі, сол арқылы бала демалады. Ол туылғаннан кейін бала фет гемоглобиндер қолдырайды да, үлкен адамның гемоглобин А дегенге айналады. Осы айналған кезде фет гемоглобиннің құлдырауы кезінде билирубин дамуы мүмкін. Ол билирубинді фильтрацияға кезінде бауырда, ол денесіне жайылып, сарғыштық. Гемоглобин дейміз, гемоглобинді көтеру үшін аналар не білу керек жалпы балаларына? Қандай да бір дәрумен ішкізу керек па? Әлдегі ол күнделікті жейтін асқа қатты мән беру керек па? Ана өзінің жаңағыда күнделікті ішкен тамағын құнарлы және де витаминге, нәруыздарға, ақуыздарға бай тағамды жеу керек. Әсіресе ол қандай тағамдар? Мысал айтатын болатсақ, қарамық қашасы, және көптеген көкөністер жеу керек. Жаңағыдай өзінің гемоглобин дұрыс тамақтану дұрыс тамақтану керек, яғни қурылмаған, майлы емес. Көп білікті дәрігерлердің, диетолог мамандардың кеңесі ғой. Дұрыс, осыны ескерген жөн, құрметті ата-аналар. Және де бұл сарғаю қандай да бір мерзімді талғамайтын шығар, жыл мезгілін? Ол кез келген уақытта бола береді. Ол физиологиялық сарғаю. Ол үшінші күн туылғаннан кейін үшінші күннен пайда болып, екі аптан ішінде жойылуы мүмкін. Ал егер де екі аптадан жойылмайтын болса, ары қарай ем шараны қолданамыз. Иә, құрметті ата-аналар, біздің ұққанымыз физиологиялық жағдайда, яғни 60% балада ол табиғи жағдай болуы мүмкін дейді, сарғаю яғни. Егер екі аптадан әрі қарай асқан болатын болса, онда дабыл қағу керек, дәрігерлердің кеңесіне жүгініп, тексерістен толық өту керек деп кеңес береді дәрігер. Рахмет айтамыз. Рахмет сізге. Біраз ақпарат бердіңіз, көптеген ата-аналарға өте түсінікті, бір жақсы сұхбат болды деп ойлаймыз. Еңбекте табысты болыңыз. Барлық істе жақсы болсын. Көп-көп рахмет. Әрі қарай жалғастырайық. Бүгін біз студиямызға ерекше талантты, есте сақтау қабілеті өте жоғары дарынды балан шақырдық. Оның жасы небәрі 4-те, ол 100 елдің туын және астанасын жатқа айтады. Қарсы алыңыздар, қазақстандық өндіркен Асқар Рахымов және анасы Гауһар Ұзақова. Қош келдіңіздер, құрметті қонақтар. Рахмет. Бұл жалпы... Осындай әр елдің астанасын, оның туын, баланың өзінің қызығушылығы ма, әлде ана ретінде өзің солай дамытып, баланы үйрете бастадыңыз ба? Өзінің қызығушылығы болды. Бірінші орында біздің қаламызда болған экспо көрмесі кезінде бүкіл қалада әр елдің тулары үлгілі тұрды ғой, бүкіл қаламызда. Соны мынау қай елдікі, мынау қай елдікі деп өз қызығушылық таныта бастады. Шыны керек, біз өзіміз көп білмейді екенбіз. Бірге үйреніп жатырмыз осылай. Міне, қазір бәрін жаттап алдық. Ұмытып қалып. Қазір жасы? Төртте. Төрт не бар, төрт жастағы осындай құлыншақтың, осыншама елдің
астанасын жатқа білет дегеніне енді шыны керек таң қалып отырмын. Ал Ботақан, олай болса көрермендерге біз не біледі екенбіз? Дәлелдеп көрейік, е? Ал Асқар, мынау қай ел? Франция. Франция екен, достар. Ал келесі мынау ше? Беларусия. Беларусия? Беларусия дейді. Тамаша. Асқар, ал мынау ше? Қара. Белиз. Белиз. Белмопан. Белмопан. Мәссаға мен бұны білмейді екен. Жарайды, арасынан алып бергім келіп тұр мен. Арасынан. Қайсы мынау ше? Австралия. Австралия. Дұрыс пекен, достар. Астанасы? Камбера. Жаным сол. Келесі мына біреу ше? Израиль. Израиль дейді бәрі келді. Ал, достар, астынан алып берейін кәні кей, мына елді білем екен. Қай ел? Испания. Испания. Біздің Асқар көп елді біледі екен. Мына ауше? Америка. Америка, жарайды. Ал мына ауше? Япония. Япония. Мына ауше? Египет. Египет. Қараңыздар, достар, барлығын біліп отыр біздің Асқарымыз. Сондай талантты өзі. Ал енді, мынау ше? Литва. Литва. Мынау жаңағы бірінші көрсеткенге құсайды екен, е? Тағы да осыған құсайтын қай мемлекет бар? Осындай туыға құсайтын. Мысалға, мынау құсап тұр үш жолағымен. Мынау қай ел? Египет. Египет пен Литва құсайды екен, е? Бір түрлі жолақтары бар. Жақсы. Ал мынау ше? Әзербайджан. Әзербайджан. Көрдіңдер ма? Керемет, Асқар. Менің сөзім жоқ тіпті. Қандай ғажап баланың осыншама елді білуі. Негізі жалпы саны 100 елде батырмыз. Шынымен де 100 елді біле ме? 100 елді білет, астаналарын білет, картадан көрсет алады сосын. Қандай керемет. Сосын бізге өз сұрақтар қояды. Танзанияда қандай тамақ ішеді деп, өзімізді сондай тығырыққа тірейтін сұрақтар. Біз өзіміз ойланып қаламыз, ол жақта қандай тамақ ішеді екен. Өзіңіз қай мамандықтың иесісіз? Мен өзім экономистпін, жолдасым программист. Содан кейін баламызда осы өзімізге ұқсап. Есте сақтау қабілет жақсы болып тұр. Жалпы бір балаңыз бар ба әлде? Жоқ, екіншісі бар. Асқардан кішісі? Асқар, одан кішісі Арсен, 2 жаста. Асқарға еріп, ол да барлығы елдің. Барлығы емес енді жартысынан жартысын білет көбін. Оған тіпті ешкім үйретіп жатқан жоқ. Асқарға еріп өзі. Бұл ерекше талант қой. Бұл қабілет, есте сақтау қабілеті. Кімнен дарыған деп ойлайсыз? Сіздің әулетте бір ерекше сондай адамдар болды мекен, әкесінің жағынан? Біздің, менің өзім нағашыларым математик болған. Қазақстанда алғашқы кандидат қорғаған математик ықтималдықтар теориясы деген. Сол жақтан ба деп ойлай? Өзінің папасы, өзінің атасы сурет салады. Сүретші. Та тегін емес енді әрине. Екі жақта осал емес. Қалай дамытып жатсыздар? Тікелей өзіңіз айналсасыз ба? Әлде бір қандай да бір орталықтарға, ерте дамытатын орталықтар көп қой қазір. Балабақша бар. Балабақшаға да барады, бірақ негізінен өзіміз, өзі телевизордан көреді, немесе жаңа картадан қарап, маған ертең мына елдің жалауын алып кел деп айтады өзі. Сонымен мен шығарып әкеліп берем, өзі тапсырыс береді, мысалы, ертең маған Суданның картасын алып, ой, туын алып кел деп. Келген кезде сұрайды, қайда менің туым? Құдай бере салған аузы. Болашақта балаңыздың кім болғанын қалайсыз? Әлі ерте деп ойлаймын. Енді әке баласына сыншы деп жатады. Қазірден бастап әкесі не туралы, не ойлайды баласы туралы? Бала болар бала басынан ғой міне. Болатыны Аллаға шүкір көрініп тұр. Кім болған ана жүрегіңіз армандайды? Мен өзім халықаралық саладағы өзінің енді әр елге қызығушылығы болып тұрғаннан кейін халықаралық ООН, ЮНЕСКО сияқты мекемелерде жұмыс істеген. Өзім сондай ойлаймын, сондайға қабілеті бар сияқты деп.
Яғни халықаралық деңгейде бір көресіз, иә? Құдайға шүкір. Ал жалпы әр бала өзі ұясында дейді ғой, ұясында жүріп, үйренет барлығы тұрып жатқан жаңағы отбасының әсері мықты болады балаға. Әкесі, қолдарыңыз жалпы бос уақытта немен шұғылданасыздар? Мүмкін өздеріңіз жаңағы шетелдің өмір тыныс-тіршілігін жаңалықтарын жібермей қарайтын шығарсыздар. Сол да балаға әсер ете ме? Ондай әртүрлі елдермен қатысты әуестенушілігіміз жоқ. Былай қызығып, әр ел туралы айтамыз балаға күнделікті. Ол жақта қандай адамдар тұрады, немен айналысады, мысалы, Африка елдерінің өмір тіршілігі қандай, Азияда қандай адамдар тұрады, сол сияқты суреттерін көрсетеміз, кітаптарын оқимыз. Өзінің қызығушылық сол жаққа басым болғаннан кейін көбіне сондай ақпаратты беруге тырысамыз. Шетелде болдыңыздар ма? Қай елдерде болдыңыздар? Ресей, Турция. Әзірше осы ғана. Осы Асқар біраз алыс-алыс шетелдерге сіздерді жетелейін деп тұр ғой бұл азамат. Бұйырса. Баланы дамытуда не нәрсеге көңіл бөліп атсыздар? Сосын біздің атамыз суретші болғандықтан өте көп суреттермен бір уақытта қызығушылығы болды. Жаңа Леонардо да Винчи Ренессанс дәуіріндегі көп суретшілердің суреттерін бұл жерде алып келген жоқпыз, бірақ үйде өзі онда бір өзінің сол есте сақтау қабілеті ерекше деп ойлаймын. Бір көрсеткенді екінші рет шатастырмайды. Мысалы, Сандро Боттичелли, Ренуар, барлық қай суретін көрсетсең, бұл кімнің сурет екенін айнытпай айтып береді. Абілхан Қастеевтің суреттерін мысалы. Тамаша. Мынау әртүрлі туларды есте сақтауда сол суретке бояудың түстері, әртүрлі оның мағынасына қызықтыратын шығар. Мысалға, мынау қай елдің туы? Қырғызстан. Қырғызстан дейді. Біз Асқардың қабілетін көбірек сіздерге көрсету мақсатында бір бейне сюжет әзірлеген болатынбыз. Экранға назар аударайық. Давай теперь начинай. Франция. Иран. Канада. Чад. Молодец. Чили. Чили, правильно. Ангола. Ирак. Молодец. Индия. Индия. Турция. Турция. Израиль. Израиль. Литва. Литва. Бельгия. Германия. Германия. Алжир. Австралия. Мадагаскар. Мадагаскар. Танзания. Сіздей шуағын шашқан, күлімсіреп отыратын, жылы жүзді аналарды көргенде риза боламын. Сіз осы бағдарламаға келгеннен, мен сізді алғаш көргеннен танымасам да, сондай бір сүйсіндім, шыны керек, адам ретінде. Сіздей аналардан, мейірімі сыртына шығып тұрған аналардан осындай талантты ұл қыздардың туылатыны, ол енді айтпаса да түсінікті. Сондықтан да алтын уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға қонақ болып келгендеріңіз үшін алғысымызды білдіреміз. Ал біздің Асқарымызды біз биіктен көрейік, тіл көзден аман болсын, Ботақан. Көп-көп рахмет. Бала бір нәрсені өз қолымен құрастыру барысында сәтсіздікке ұшырап, құрастыра алмай қалса да, біраз уақыттан кейін қайта келіп бастаған ісін аяқтаса, ол баланың мінезі бар деген сөз. Ал егер бала бір сәтсіздіктен кейін жұмысты тастай салса, мұндай балада мінез қалыптаспаған деп есептеледі. Сіз өз балаңызды қаншалықты білесіз? Балаңызды қалай зерттейсіз? Балаларға арналған келесі эксперимент сіз үшін пайдалы болады деп сенеміз. Ендеше көрейік. Армыстар, құрметті көрермендер, біздер бүгін ана мен бала бағдарламасында кезекті экспериментке кезек беретін боламыз. Ол үшін біз ортаға ботқаны қойдық. Енді осы ботқаның басым бөлігіне шекер, яғни қанттан себемізде тек қана бір бұрышына тұзды себетін боламыз.
Содан соң ортаға балақайларды шақырып, олардың осы ботқаның дәмді еместігі жөнінде пікірлерін сұраймыз. Ендеше, бізбен бірге болыңыздар. Ал енді тұздан себеміз. Ендеше біздің ботқамыз дайын, енді ортаға балақайларды шақырайық. Келе қойыңдар. Мында біреуің отырыңдар, мында біреуің. Мына жаққа тағы екеуің мына жағына келіңдер. Кім отырады мына жерде? Кел отыра. Отыра ғой. Қалай жағдайларың? Жақсы. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Ұнайды ма сендерге ботқа жеген? Иә. Ұнайды, күнде жеп жүрсіңдер ғой осындай ботқаны, иә? Ендеше қазір осы ботқадан ауыз тиіп көрейік, дәмді ме екен, дәмді емес пе екен. Мен сендерден бір қасықпен беремін да, пікірлеріңді сұраймын. Дәмді ме, дәмді емес пе екен? Ботқа қалай екен деп, иә? Сосын сендер айтасыңдар, дәмді немесе дәмді емес деп айтасыңдар, иә? Ұнамаса, иә? Жарай ма? Кеттік, әне, онда бастаймыз. Міне, бірінші сенің есімің кім? Аяна. Аянадан бастап көрейік. Қалай екен Аяна? Дәмді. Дәмді мекен. Енді сенің есімің кім? Айсұлтан. Айсұлтан. Айсұлтанның пікірін білейік, Айсұлтанға берейік. Дәмді ма? Иә. Енді сенің есімің кім? Еділ. Еділ. Еділдің пікірін білейік, Еділге біздің ботқамыз ұнай мекен, ұнамай мекен. Жеп ал. Содан кейін айтып пікіріңді. Дәмді. Дәмді ма? Сенің есімің кім? Айша. Айша? Енді Айшаның пікірін білейік, Айшаға біздің ботқамыз ұнай ма екен, ұнамай ма екен? Дәмді ма, ащы ма? Ащы? Біздің ботқамыз ұнамады. Жарайсың, рахмет онда. Келе ғой. Ой, жарайсыңдар. Мына араға екеуің отырыңдар, мына жаққа тағы екеуің отырасыңдар. Жарайды ма? Кел отыра қойыңдар, сендер мұнараға отырыңдар. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Сендер ботқа жеп жүрсіңдер ғой, иә? Ендеше мен қазір сендерге осы ботқаның ауыз тигізетін боламын, иә? Сендер бір қасық жеп көресіңдер да, ботқа дәмді немесе дәмді емес деген өздеріңнің сөздеріңді, пікірлеріңді, ойларыңды айтасыңдар. Жарай ма? Иә. Келістік па? Иә. Ендеше қазір бастайық. Бірінші, сенің есімің кім? Әмірхан. Әмірханнан бастап көрейік. Әмірханға біздің ботқамыз ұнай ма екен, ұнамай ма екен? Дәмді ма, дәмді емес па? Дәмді. Дәмді, иә? Енді сенің есімің кім? Санжар. Санжардың пікірін білейік. Санжарға біздің ботқа ұнай ма екен, ұнамай ма екен? Дәмді ма, дәмді емес па? Дәмді. Дәмді, иә? Енді сенің есімің кім? Маликаның пікірін білейік. Маликаға біздің ботқамыз ұнай ма екен, ұнамай ма екен? Дәмді ма, дәмді емес па? Дәмді. Дәмді. Енді сенің есімің кім? Бекнұрдың пікірін білейік. Бекнұрға біздің ботқамыз ұнай ма, ұнамай ма, иә? Қалай екен Бекнұр? Дәмді ма? Ұнады ма, саған тағы да берейін ба? Дәмді емес па? Сен жаңа дәмді деп айттың ғой. Ащы ма екен? Сонымен біз енді бала ортаға тағы да бір төрт баланы шақырып пікірін білейік ботқамыз жайлы. Егер осы балалардан кейін, содан соң біз экспериментімізді түйіндесек. Келе қойыңыздар. Мында екеуің, мында екеуің отырыңдар, ема? Келіңдер, отыра қойыңдар. Кәні тағы біреуің, мына жерге отырыңдар. Ал, балақайлар, қалай жағдайларың? Жақсы. Көңіл күйлерің қалай? Жақсы. Бәрі жақсы ғой, иә? Сендер ботқа жейсіңдер ма? Ботқа ұнайды ма сендерге? Иә. Жеп жүрген ботқаларың ғой, иә? Ендеше мен сендерге қазір бір-бір қасықтан беремін. Сендер маған өзіңнің ойларыңды, пікірлеріңді айтыңдар. Дәмді немесе дәмді емес деп айтасыңдар. Жарай ма? Бір-бір қасықтан ауыз тигіземін. Сенің есімің кім? Рауан. Рауан. Рауан, сен қазір мына ботқадан ауыз тиді. Дәмді немесе дәмді емес екенін айтып берші. Дәмді ма? Иә. Дәмді, иә? Саған есім Нұрай, иә?
Нұрайға да беріп көрейік кәні. Ұнайды мекен біздің бұтқамыз. Дәмді ма? Жеп ал, жеп ал, содан қайта. Дәмді ма? Дәмді, е? Батыр сенің атың кім? Менім Султан. Султан, е? Ендеше Султан Батырға біздің бұтқамыз ұнай мекен қазы көрейік кәні. Дәмді ма? Дәмді, е? Ал, сенің есімің кім? Санжар. Санжарға. Барлығы дәмді деп атқан ботқаны Санжарға беріп бөрек. Қалай екен Санжар? Дәмді ма? Ұнады ма саған? Тағы да жейсің ба? Неге жемейсің? Жемкін. Бірақ сен дәмді дедің қожаңа, е? Неге дәмді деп айттың? Ұнады ма саған? Тағы да жейсің бе? Ұнамады бірақ саған, е? Өте ашшы, қышқыл. Бірақ сен дәмді деп айттың. Өйткені сенің достарың дәмді деп айтты. Содан кейін сен де дәмді деп айттың ба? Достарыңның барлығы дәмді болып отыр екен. Мен байқамай, әлде маған ұнамай, байқамай тұрым ба, шатасып тұрым ба деп ойладың сен, е? Санжар, Султан, Рауан, Нұрай, е? Бұдан кейін өмірде қандай жағдай кездессе де өздеріңнің пікірлеріңді ашық еркін айтып үйреніңдер, жарай ма? Дәмді нәрсені дәмді, дәмді емес нәрсені дәмді емес. Ұнаған нәрсені ұнады, ұналмаған нәрсені ұнамады деп айтып үйренуіміз керек. Жарайды ма? Келістік қоя, осылай өз пікіріміз айтамыз бәріміз. Сонымен біздің бүгінгі экспериментіміз өз мәресіне жетті. Көптеген балақайлардың ботқа жайлы пікірін білдік. Көп жағдайда балалар өздерінің айналасындағы достарының пікірлеріне еріп, дәмді деп айтып жатты. Өтіп бірақ тұзды болса да дәмді деп айтып жатты. Бұл жағдай нені білдіреді? Бұл, яғни, біздің балақайларымыз, біз өсіріп отырған балалар, ұл қыздарымыз өздерінің айналасындағы қоршаған ортаға үлкен мән береді деген сөз. Яғни, баламызды дүзегіміз келсе, құрметті көрермендер, ол баламыздың айналасын, қоршаған ортасын дүзеуіміз керек. Яғни, баланы досына қарап таны деген дана қазағымыз бекер айтпаған. Сондықтан, егер баламыз тәртіпті болып, үлкен мықты азамат болып өссін десек, осы өз балаларымыздың, өз болашағымыздың айналасындағы қоршаған ортасына аса мән бергеніміз жөн. Елбасының әлеуметтік саладағы 5 бастамасының бірі білім гранттарын арттыру. Бұл атана үшін, жастар үшін, жалпы қоғам үшін жақсы жаңалық. 2018 жылы білім гранты 30%-ға артқалы отыр. Яғни биыл 20 мың грант қосымша беріледі. Қазіргінің өзінде қазақстандық жастардың 3-тен бірі мемлекеттік грант есебінен білім алуда. Ал биылғы жылдан бастап 74 мың түлек мемлекеттің есебінен білім алуға мүмкіндік алады. Отырарды қорғау анимациялық фильмі көрерменге жол тартты. Туынды мемлекет басшысының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жарық көріп отыр. Бұл шығармада атаңызға айналған көне Отырар қаласының тұрмыс тіршілігі мен мәдениеті екі баланың бастан кешкен хикаялары арқылы суреттеледі. Көрермен бұл фильмнен әлемдегі екінші кітапхана атанған Отырар кітапханасы мен Әбу Насыр әл-Фараби туралы толық мағлұматтар алады. Мультфильм 2D-3D форматында жасалып отыр. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі 2017 жылды қорытындылап, ағымдағы жылдың міндеттерін белгіледі. 2017 жылдың қорытындысы бойынша былтырғы жылмен салыстырғанда негізгі көрсеткіштер жақсарды. Жалпы өлім жітім 3,1%-ға, нәрестелердің шетінеуі 6,2%-ға, аналар өлімі 5,5%-ға төмендеді. Денсаулық сақтау саласын цифрландыру мақсатында 2019 жыл жұмыстың қағазсыз форматына көшуге мүмкіндік беретін медициналық ақпараттық жүйелер енгізіледі. Амбулаторлық деңгейде тегін дәріге қол жетімділік кеңейтілді. 2017 жылы дәрілермен 2,5 миллион науқас 91,5 миллиард теңгеге қамтамасыз етілсе, 2018 жылы 3,8 миллион науқасқа 128 миллиард теңге қаражат бөлінді.
Қазақстандық балалар үшін шетелде тегін білім алудың барлық мүмкіндіктері қарастырылған. Биылғы жылы түлектер үшін 10 мыңға жуық грант бөлінді. Қазіргі таңда Ресей, Қытай, Малайзия, Түркия және Польша университеттеріне құжаттар қабылдау жүріп жатыр. Шетелде білім алудың қыр-сыры жайлы бүгінгі бағдарламамыздың қонағы халықаралық бағдарламалар орталығы қоғаммен байланыс бөлімінің жетекшісі Жанетта Әбділдин айтып береді. Қош келдіңіз, Жанетта. Сәлеметсіз бе. Бұл қандай қоғам? Жалпы шетелде оқығысы келетін жастар нені білу керек? Біріншіден, біз жаңағы халықаралық бағдарламалар орталығы болғаннан кейін, ең бірінші, біз болашақ бағдарламасының іске асуымен айналысамыз. Және де шетелде енді болашақ бағдарламасы арқылы оқу үшін ең алдымен конкурстық талаптарға сай болу керек. Әр бір этапы бар, 6 этаптан тұрады. Ең бірінші, біз уәждемелік хаттар мен ұсыным хаттарды қабылдаймыз. Одан кейін шет тілі білімін тексереміз. Ол IELTS, ол TOEFL тапсыру керек. Содан кейін міндетті, одан кейін мемлекеттік тілді білу маңызды. Мемлекеттік тіл тест өткеннен кейін кешенді тест тапсырады. Ол жаңағы талапкердің психологиялық жағдайын, оқуға бейімділігін тексереміз. Одан кейін тәуелсіз сарапшылар комиссиясымен сұхбаттасу болады. Сол этаптардан өткеннен кейін мемлекеттік комиссия оларға жаңдай стипендияны тағайындау, немесе тағайындамау жөнінде шешім қабылдайды. Шешім қабылдайды. Қай уақытқа дейін жалғасады? 31 тамызға дейін қабылдаймыз. 31 тамызға дейін, 2018 жылдың тамызына дейін. Кез келген жастағы адам құжат тапсыра алады ғой? Иә, негізі болашақ бағдарламасына ешқандай шектеу жоқ. Бұл жерде магистратура, докторантура және тағылымдама. Осы үш санат бойынша қабылдаймыз. Ал енді бакалавриатта оқиым дейтіндер, мектепті енді бітіріп оқиым дейтіндер, олар жаңағы біздің орталықтың іске асырып отырған үкіметаралық келісім шарттар негізінде гранттарға тапсыруға болады. Жаңа өз сөзіңіз айтып кеттіңіз, Малайзияға, Польшаға, Венгрияға, қазіргі уақытта Ресейдің жоғары оқу орындарына гранттар тұр, Гонконгтың жоғары оқу орындарына гранттар бар. Соларға документ тапсырып, ол жерде бакалавриат бар. Болашақта тек магистратура мен докторантура және тағылымдама. Енді мектеп бітірейін деп жатқан түлектерге көбірек ақпарат берсек. Тіпті өзін қай салада көретінін, қай оқу орнына түсетінін әлі шешім қабылдамаған жастар көп. Менің ойымша бұл жерде мектеп бітіріп жатқан түлектерге ең біріншіден айтады ғой, енді жүрек қалауы болу керек деп. Біріншіден. Ал бірақ кішкене реалды түрде қарасақ, жаңағыдай қазіргі талаптың көбі IT технологияларға жасалып жатыр талапкерлердің көбі. Бірақ дегенмен де көбі гуманитарлық салаға көңіл бөлгісі келеді. Сондықтан да бұл жерде ата-аналардың да рөлі зор болу керек деп ойлаймын. Ата-аналар балармен жақсы ақылдасу керек, ал енді білім алам дейтін балаға, мәселен, Францияда оқу тегін. Францияда оқу тегін, Германияда оқу тегін, Польшада оқу тегін. Енді олар біздің қазақстандық шетелдік оқу орындарына да оқуына болады әрине, бірақ дегенмен де тегін гранттар бар, Фулбрайттың гранты бар, мәселен, барлығын іздеп көру керек негіз, мүмкіндік көп. Көбіне ата-аналар деп айтсыз ғой, ата-аналар атсалысу керек дейсіз. Көп ата-аналар біле бермейді. Қандай сайттардан нақты ақпарат алуға болады? Негізі біздің халықаралық бағдарламалар орталығы барлық әлеуметтік желілерде бармыз. Келген гранттар бойынша тез-тез соның халыққа жеткенін қалаймыз. Рассылкалар бар. Негізі біздің сайтқа кіріп тұрсыз. Болашақ.gov.kz біздің сайтымыз арқылы білуге болады. Экраннан көрсетеміз, құрметті көрермендер. Егер сіздерге осы сұрақ қызықты болып жатса, балаңыздың болашағын болжағыңыз келіп, шетелде оқуды жоспарлаған болсаңыз, дәл осы біз көрсетіп тұрған сайт арқылы кіріп, біраз ақпарат алсаңыздар болады. Және осы бағдарламамен, болашақ бағдарламасымен оқып жүрген көптеген жастар елге қайтып келуден гөрі сол оқыған елінде қалуды
жөн санап жатады. Биыл негізі болашақ бағдарламасын 25 жылда. Осы 25 жыл ішінде, 25 жыл ішінде 12 мың стипендиант, 12 мың адам стипендиант атанды. Олардың ішінде 10 мыңнан астамы оқуларын бітіріп келді кәдімгідей. Ал енді жаңандай сіз айтып отырған оқуларын бітіріп сол жақта қалып қойғысы келеді деген кісілердің саны қазір статистикалық талдау көрсетеді барын, бірақ осы уақытқа дейін 161 адам ғана. 161 адам ғана, иә. 12 мың. Ал енді біз сияқты отбасылы адамдар, иә, үйлі, күйлі, балалы, шағалы, докторантура, магистратурада оқиым деп шетелге барып жатқан жағдайда сол елде қалып қоюы, не болмаса отбасын алдырып, отбасымен бірге баруы, иә? Ол жағдайда жеңілдіктер бар ма, қарастырылған ба? Болашақ халықаралық стипендиясы, ол жеке басқа тағайындалатын стипендия. Ал отбасын көшу керек болатын болса, оны өз қаражатыңа өзіңнің... Иә, қараңызшы, қарақат, мен өзім болашақты бітіріп келген адаммын. Англияда бітіріп келдім. Сол жақта семьялармен оқып жатқан қыз жігіттер, отбасылар бар. Бар. Негізі ол, менің ойымша, ақшаны жеткізе алу және үнемдеуге байланысты деп ойлаймын. Егер дәл Лондонда оқитын болсаңыз, әрине жаңа жеке стипендия сізге жетпеуі мүмкін отбасыңызбен. Ал енді басқа қалаларында оқысаңыз. Түсінікті. Шетелге барғандар қайтқысы келмей қалады. Сол жақта қалып, әрі қарай... Ол енді қайтқысы келмей. Өмірлерін сол жақта жалғас. Менің қараңызшы, менің айтайын деп тұрғаным, бұл жерде стипендиант ретінде де барып көріп, оқып келгеннен кейін айтып тұрмын. Қалып қойғысы келет дегеннен бұрын, елге келіп бірдеңе өзгертсем деген ой көп болады. Ниеті көп болады, иә? Ниеті көп болады. Және де осы уақытқа дейін қазір біз бірнеше фильмдер түсірдік өңірлердегі болашақтықтар туралы. Ұстаз болып жүрген Лондонның UCL-ын бітіріп, қазір Қарабұлақта IT-дан сабақ беріп жүрген бала бар. Дәрігерлер бар Қарағандыда. Тағы да Көкшетаудың жаңадай лингвистиксті бітіріп, Көкшетауда ағылшын тілінен сабақ беріп жүрген балалар бар. Олардың барлығы сол үрдіс қалып қойғанда жаңандай қалып қойғысы келеді деген. Бірақ енді статистика өтірік айтпайтын шығар деп ойлаймын. Әрине, оған мен қуанып тұрмын. Негізі ниет көп елге келіп бірдеңе өзгертсем деп. Әрине, қандай тамаша. Шет елде білген, түйген, оқыған, көргеніңді өз еліңнің мүддесіне, кәдесіне жаратып, өркендеуіне өз үлесіңді қосып жатсаң, әрине ол деген тамаша. Тағы да алып қосарыңыз. Негізі айтарым, шетелде оқуға қорықпау керек, білім көкжиегін кеңейтуге тырысу керек, үнемі жастар, оған ата-аналар атсалысу керек, және де көп жағдай, біз ана білім көрмесін ұйымдастырдық халықаралық негізі қысықтың күні. Сол кезде Кореяның вуздары келді, Американың, тіпті Колумбия университетінің өкілдері келді, иә. Сол кезде ата-аналардың кеп сұрайтыны, мына балаларым Кореяға барғысы келеді, немесе Америкаға барғысы келеді, жіберуге қорқамын дейді. Ондай қорқыныш менде де бар. Менің де балам 11-ші сыныпты биыл бітірейік деп отырмыз. Шетелге бірден жібергенге кішкене қорқыныш басым ата-ана ретінде. Өйткені бала біраз студенттік өмірді өзі көрсе, біраз өзі бірінші, екінші курстарды ұшақтан бастап, содан кейін өз талабымен әрі қарай шетелге өсіп барып жатса, әрине ол басқа әңгіме, иә? Біз осы көзқарасты ұстанып тұрған ата-аналардың қатарынамыз. Менің айтпағым, баланың дамуына үлес қосу бетін қағып бол. Бакалавриатты елде оқып, магистратурасына барсын дегенмен де білім көкжиегін кеңейтуге қорықпау керек, және мүмкіндіктер өте көп. Ата-аналар бар мүмкіндікті жасау керек дейсіз ғой. Жақсы. Көптен көп рахмет. Сізге абырой тілейміз, табыс тілейміз. Аман болыңыз. Көп-көп рахмет. Ары қарай жалғастырайық. Барлық жасаған іс-әрекеттер үшін балаңнан құн сұрама. Сен оған өмір сыйладың. Ол қалай жасаған алғысын жеткізе алады. Ол басқа адамға өмір сыйлайды. Бұл алғыстың қайтымсыз заңы. Бүгінгі айтарымыз осы. Ертеңгі бағдарламамызда жүздескенше. Ата-аналар аман, балалар бақытты болсын.